Сәлем, жиесіз етлетін отанды жұлдыздардың өмірде шоу жасайтын инстаньюз назарларыңызда. Бүгін Алтынайдың күшігін, Асылханның түсірілімін, Әселдің сауалын сөз етеміз. Алтынай Жолдыбаева оқырмандарына өзінің жаңа досын таныстырды. Әнші оның атын Мона деп қойған. Бүгінде оған 2 ай толыпты. Ал Жолдыбаеваның күшігінің тұқымы қандай деп ойлайсыздар? Асылхан Төлепов Инстаграмда парақшасына қызықты пост жариялады. Онда актердің «Финансист» атты кинокартинаға түсіп жатқандығын байқадық. Ал оның қандай туынды екенін жақын арада біліп, назарларыңызға ұсынатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Әсел Садвақасова Асқар Ұзапаевпен бірігіп тосын сый дайындауда. Сондай-ақ оқырмандарынан ертегіге қалай қарайтынын сұрауда. Айтпақшы, Әсел «Келинка тоже человек» атты картинасының екінші бөлімін түсіргісі келіп жүргенін де жазған. Ал сіздер комедиялық фильмнің екінші бөлімінен не күтесіздер? Ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Galaxy Note 8-дің Dual Pixel технологиясы бар 2 еселі камерасы суреттерді үлкен қашықтықтан да сапалы түсіреді. Егер ең маңызды сәттеріңізді жіберіп алғыңыз келмесе, аталмыш смартфонды алуға кеңес береміз. Отандық жұлдыздар қандай постымен қызықтырар екен, оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.